Сәлем баршаңызға достар, біз бүгін мерекелік дастарханға арналған фунчоза салатын дайындайтын боламыз. Бізге ең алдымен 2 қияр, сәбіз, болгар бұрышы және де ет керек болады. Мен мұнда тауықтың етін қолдандым, басқа да еттер жарай береді. Содан соң фунчозаға арналған дәмдеуіш, фунчозаға арналған осындай лапша керек болады. Содан соң соевый соус керек және дәміне қарай тұз, бұрыш керек болады. Ең алдымен осындай тауықтың еттерін алып, ұзыншалап, соломкалап, майдалап турап аламыз. Сковородкамызға кішкене май құйып, орташа отқа қойып, етімізді толық пісіріп аламыз. Менде тауықтың еті болғандықтан жылдам пісті. Сіздерде сиырдың, жылқының еті сияқты еттер болса, оны бұқтырып пісіріп алыңыздар. Енді көкөністерімізді тураға көшейік. Менде осындай кішкентай көзді терка, осыдан сәбіздің барлығын өткізіп алдым. Содан соң біз қиярды тураға көшеміз. Қиярды да майдалап, жіңішкелеп, соломкалап турап аламыз. Болгар бұрышын да тура сондай қылып жіңішке етіп, соломкалап турап аламыз. Осы туралғандардың үстіне жаңағы қуырып алған етімізді саламыз. Енді лапшамызды пісіруге кірісеміз. Бір шұңғыл ыдысқа лапшамыздың үстіне ыстық су құйып, бір 10 минуттай жауып қоямыз бетін. Міне біздің лапшамыз дайын болды. Енді осындай дұрышлаққа салып, үстіне салқын су құямыз. Сол кезде біздің лапшамыз жабыспайды. Осылай жақсылап сілкіп аламыз әдемілеп. Турап алған көкөністердің үстіне лапшамызды саламыз. Қалауымыз бойынша әртүрлі дәмдеуіштер, тұз, бұрыш саламыз. Содан соң 2 шай қасық соевый соус құйып, азғантай жарты шай қасық уксус құйып, енді таза қолымызбен жақсылап тұрып араластырып аламыз. Міне біздің фунчоза салатымыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен бірге болған Раушан.